Неміс астронавты Александр Герц орбитада отырып, жердегі роботтың жұмысын бақылады. Айта кету керек, бұл осы құлтемірмен өткен үшінші тәжірибе, алайда осы жолы барлығы шындыққа жанасатындай жағдайда болды. Себебі маман жердегі бақылау орталығымен тығыз байланыста отырды. Ғалымдардың айтуынша, құлтемір барлық тапсырманы уақытылы және дұрыс орындады. Енді мұндай көмекшілерді халықаралық ғарыш станциясына бекіту жоспарда бар. Бұл жұмыстар болашақта адамдар қызыл планетаға барғанға дейін роботтар сол жақта өмір сүруге жағдай жасау үшін жасалып жатыр. Егер біз Марсқа барсақ, бәрі Илон Маск ойлағандай оңай болмайды. Бұл өте қауіпті әрі қиын жоба. Үлкен тәуекелге баруға тура келеді. Адамдарды Марсқа жіберсек, олар жерге орала алмайды. Бірінші кезекте астронавттарды орбитаға жіберу керек болады. Сосын олар роботтар арқылы эксперимент жасап, инфрақұрылым салу керек. Тек содан кейін ғана Марсқа адамдарды жіберуге болады.